Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданына қарасты Сушайға Мұстафин ауылын қалпына келтіру бағытында жастар ұйымдары мен Жас Отан жастар қанатының өкілдері және студенттер игілікті іс-шара өткізді. Көпшілік асарлатып атқарған тындырымды тірлікке 550 адам қатысты. Бұл ауылда 800-ден астам үй бар. Соның 760-ын қызыл су шайып, аулаларын көшелерді күл қоқыс басып кеткен болатын. Дер кезінде көмек қолын созған жастар бір адамдай жұмыла атсалысып, тазалық жұмыстарын атқарды. Табиғи апаттан зардап шеккендерге жәрдемдесу мақсатындағы бұл игілікті шара әлі де жалғасады. Апат айтып келмейді дейді. Жастар өздерінің күш жігерін біріктіріп, осындай қиын қыстау кезде осы халықтың жанынан табыла білу керек. Ауылға арнайы келіп, мына алғашқы жұмыстардың легін бастап жатырмыз. Бүгінгі жұмыс ең біріншіден мына сенбілікпен жалғасатын болады. Бұл тек қана бір күндік емес, бүгін және бүрсі күні тағы да бұдан бөлек 500 адам келетін болады. Қызылай қоғамының өкілдері жастар ұйымдарының белсенділерімен бірлесіп өткен аптадан бері тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсетуде. Ас су, киім кешек, күнделікті қолданыстағы заттардан тұрғындар таршылық көріп жатқан жоқ. Облыстағы су шайған барлық елді мекендердің тұрғындарына осындай қолдау көрсетілуде. Бүгінгі таңда 36 тонна киім кешек, 12 тонна азық түлік және 15 тонна жаңағы гигиеналық заттар 11500 адамға таратылды. Енді барша қазақстандықтарға зор алғыс білдіремін, себебі сол кісілердің көмектерімен осынша қиын қыстау кезде халыққа бір жағадан бас бір жағынан қол шығарып үлкен көмек көрсетіп жатыр.